Аз мөлшерде көп ақша табыс табуға ұсынады, бірақ та бұл жоба кез келген уақытта жабылып қалуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде назар аударыңыздар, ақша салар кезде ойланып салыңыздар. Кез келген уақытта сіз өз ақшаңыздан айырылып қалуы мүмкінсіз, немесе ақша табу мүмкінсіз. Осы екі ақ вариант нұсқа бар сіздерде. Немесе әлде өзіңіз кішкене қорқыныш болса, онда осы бейнероликтарды көріңіздер. Мен сіздерге көздерінше көрсетемін. Яғни бұл жақта минимальный пополнение жасаймын каждый жобаларға, и солардың арқасында табыс таба ма, жоқ па, соны бірге көре аласыздар. Бүгін назарымызда Telegram ботта жаңа жоба айтып кеткендей, бірінші бізге бұл Telegram ботқа өту керек. Сілтемесі осы бейнероликтің описаниясында тұр. Өткеннен кейін бұл жаққа ақша салу керек. Перезарядканы басасыздар, мысалы веб 20 USD арқылы сіздер бұл жаққа минимальный пополнение 20 доллар, яғни 10 мың теңге мына жаққа құю керексіздер. Одан кейін артқа өтесіздер, мына жақта обновление деген түймені басасыздар. Купить сейчас деген түймені басамыз. Купить сейчас. Все, покупка прошла успешно деп тұр. И мой деген басамыз, мына жақта начать майнинг деген түймені басамыз. И бізге бұл жақта қазір айтып кетемін, күнделікті қанша табыс әкелетінін. 160 деп тұр. Яғни 160 дегеніміз ол 1,6 доллар. Яғни сіздер окупаемыз бұл жақта примерно 9 күндей болады. Одан кейін плюсқа шығасыздар. Ақшаны шығару үшін сіздер мына жақта майнинг осы соңына дейін біту керек. Яғни 24 сағат біткеннен кейін міне деген басасыздар, отзывать деген басып, мына жаққа пароль ойлап табасыздар, пароль безопасности. Одан кейін мына вывод средства өзіңіз кошелегіңізге енгізесіз. Сумма вывода мысалы минимально бұл жақта 8,7 3x екен. Егер 3x ретінде шығарсаңыздар, доллар ретінде айтсақ 2 доллар екен минимальный вывод. Жазасыздар, поддержать деген түймені басасыздар, яғни 2 күнде бір рет шығарып отырасыздар. Сұрақтарыңыз болса комментарийға қойып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше.